Риддердің жылу желлерін жөндеуге 2,4 миллиард тенге бөлінеді. Премьер-министр Олжас Бектенов бұл мақсатқа үкімет резервінен қосымша қаражат бөлі туралы қаулыға қол қойды. Риддердің әбден тозған тозғы жеткен жылу желлерінің бұлтыр 78% жөнделіп қалыпқа келтірілген. Алайда бұл қаланы үздіксіз жылумен қамтамасыз етуге жеткіліксіз. Сондықтан 50-ден астам учаскеде жұмыс жүргізіледі. Одан бөлек республика бойынша 10 қалада 10 энергия блогы, 55 қазандық пен 45 турбина жөнделеді.